театр өнеріне жаңашылдық пен жасампаздық әкелген мәдени ошақ Жастар театры. Еңсесін елордамен бірге көтерген жас ұжымның ертеңге деген сенім оты алаулап тұрған шақ еді. 2007 жылы актер дипломын жаңа ғана қолдан алған бір топ шәкірттерін белгілі режиссер Нұрғанат Жақыпбай өзімен бірге Алматыдан жаңа Астанаға алып келді. Қиындықтар өте көп болды. Жататын орнымызда болған жоқ. Тұратын жерімізде болған жоқ. Кім жоқ, ақшамыз өте аз болды. 17 мың теңге алғашында енді бір жаққа шықсақ, елдің көзіне түссек деген ой тұрады. Балаларға да неге біз фестивальда қалмайды, біз неге алмайды деп. Содан кейін балалар да айтты, балалар көресіне бір кезде заман туады. Сол заманда қазір мықты жұмыс істей берейік. Өзіміздің жеке театрымыз болады. Ол театр біздің үйіміз болады. Бәр қайсысың өзің үйлерің болады, астарында мәшинелерің болады, бірте-бірте бала шаға болады, бәрі болады. Киноға да түсесіңдер, телевидениеге да барасыңдар, өте қызық өмір болады көресіңдер деп. Бірақ ар жағын ойлап тұрмын, болмай қалса не істеймін деген ой тұрады. Ақыры болды соның бәрі. Қазір соның бәрінен санда отырамыз да еске түсіреміз отырып бәріміз жиналып. Баяғы есіңде ме, баяғы есіңде ме деп. Жанкештілік еңбек. Бар миың ақша табайыншы деген ой жоқ. Сұмдық бір киініп кеш шаң қыдырайықшы деген ой болған жоқ. Менің жастайымнан ондай өз емес едім. Содан кейін балаларды соған тәрбиелеуге тырыстым. Титімді медали печі жасаймыз. Мына жастар сарайы деген бар соның ішінде. Сол барлық қазіргі ойнап жатқан көп спектакльдеріміздің бәрін сол жерде шығардық біз. Әрине басында қиын болды, өте қиын. Әлде оңай емес, дегенмен бастағы қиындықты бүгінгімен салыстырсақ, әрине жерімен көп. Ғимаратымыз, тұратын жеріміз, ештеңеміз болған жоқ. Жатақханада топтасып 5-6 баладан тұрдық. Біздің ағайымыздың бізге берген ілімі, қамшысы, білімі, жігері бізге арқаландырып, осы бізді өнерге деген махаббатымызды ашып, сол шоқты сөндірмей, бізге сол шоқты үрлетіп, отқа айналдыру ағайдың еңбегі. Осы жастар театрымен бірге жыладық, жастар театрымен бірге өстік, өркендедік, көбейдік, армандарымызға қол жеткіздік. Барлығы осы театрымен бірге болды. Мен осы жерде қазақ болдым, мен осы жерде ана болдым. Мен осы жерде ақ пен қараны ажырата білетін жақсы ортаға келіп түстім. Театр мен үшін ол енді бөл қарай алмаймын өмірімнен. Бұл менің енді өмірім, болмысым, менің ең жақсы көретін сүйікті ісім. Жастар театры дегенде енді ең алғашқы Нұрғанат ағамыз және осы театрдың ашушылары, үлкендері осы кісілердің өмір жолы мен еңбек жолы және бүкіл болмысы деп айтсақ та болады. Осы театрмен байланысты. Өмірде не орындадыңыз, не істедіңіз, әр адам өзіне сұрақ қояды ғой. Сол кезде біз жастар театрын құрғанбыз, жастар театрын ашқанбыз. Қазақ еліне бір театр келуіне өзіндік бір себебіміз болды. Бір бітірген жұмысымыз болса, бос шығар деп ойлаймыз. Астанамыздың төл туындысы десек те болады бренді. Өйткені жаңа қала, жастардың қаласы деп ұрандатып жатқан кезеңдерде бір топ жастар ұстазымызбен бірге сонау Алатаудың бөктерінен осы Сарыарқаға келіп, ол кезде Астанада ештеңе жоқ. Алғашқы болып келгендердің бірі болғанымыз біз үшін қазір үлкен мақтаныш. Жақсы ұстаз әрбір шәкіртіне тағдыр деп қарайды. Ал жақсы шәкірт ұстазының мерейін асыруға асығады. Ұрсамын, өкпелейім, бәрі болады. Адамзаттың басында қандай дүние бар, соның бәрі менің бойымда бар. Оның бәрі. Бірақ
ойлайм, келеш жолы мен сенімен жұмыс істемеймін деймін. Жұмыс істемеймін деп. Өзім тәрбиелеген бала ғой, мектептен алып кеп. Сыныңен қайда барасың онда? Келеш жол қалай боласың өзіңнен шыққан бала? Сыныңен келеш жол қайдан кетесің? Бәрі басынан басталады, аяқталады, қайтадан басынан басталады осылай. Айдым! Айдым, тоқташ! Асып, әдеттегі асып. Түгелге барып кел, міне саған 100 теңге. Жігітші отырайық. Ей, мен сендерге не алып келдім десейші, мұт кеттім, кел, отыр. Дәл қазір пранк махаббат спектаклінің дайындығы болып жатыр. Біз тура жұмыстың үстіне түскен екенбіз. Әрине ешкімге кедергі жасағымыз келмейді. Дегенмен сіздерге де біз бұл құпияның шет жағасын көрсеткіміз келіп тұр. Ендеше спектакльдің режиссері Дәурен Серғазимен бір екі ауыз тілдесіп алсақ. Дәурен мырза, бір минутқа болыңыз. Енді бір минут, біз бір 5 минутқа созылып кету әбден мүмкін. Енді кешірім өтінеміз тура жұмыстың процесінде, бірақ енді сіз киноның адамысыз, театрдың адамысыз, жұмыстың адамысыз, енді біздің де жұмысты түсінесіз деп ойлаймын. Бір керемет дайындық болып жатқан сияқты, бағанан бері бақылап отырмыз. Біз енді күнделікті кешке болатын спектакльдерді таңертең репетиция жасаймыз. Жаңа нәрселер қосамыз, өйткені спектакльдер жаңартып тұру керек. Одан кейін көп ойналмаған спектакльдер болса, тағы да еске аламыз, моттар болады. Жаңадан сөйтіп, қайта-қайта репетиция кезінде жаңалатып тұрмасақ, спектакль ескіреді, өзіңді жалға бастайсың. Сол процесс жүріп жатыр қазір. Сіздің түсінігіңізде көп ойналмаған спектакль деген ол қанша уақыт ойналмаған спектакль? Енді 2-3 ай болса, біраз кейбір нәрселер ұмытылып қалуы мүмкін. Мысалы, бұның алдында отпуск болды, жазда ойнаған жоқпыз. 3-4 ай болып кетті. Сондықтан 3-4 ай мен үшін бір спектакль үшін ұзақ уақыт кәдімгі. Суық қалуы мүмкін ғой актерлар? Актерлар суық қалуы мүмкін. Режиссер ретінде қайтадан еске алып, еске салғызу керек көп жерін. Көп кейбір нюанстарды, кішігірім осындай нәрселерді ұмытып қалуы мүмкін. Өзің де ұмытып қаласың. Сондықтан еске алу керек болып тұр. Тамаша. Байқадым, ән көп, би көп. Одан кейін киноның элементтері көп. Бұл не себепті? Дәурен Серғазин киношник болғаннан кейін ба, жоқ әлде Дәурен Серғазин әнші болғаннан кейін ба? Жоқ, мен әнші емеспін. Жалпы енді... Ой, енді әнші емеспін демеңізші, өте жақсы айтатыныңызды білеміз ғой. Енді театр деген көптеген өнердің шоғырланған жері. Сондықтан бұл студенттер жайында спектакль. Сондықтан бұған бәрі сиымды, жастардың спектаклі, ән болсын, би болсын. Жалпы біздің театрдың репертуары осылай әнге, биге, пластика өте жақын болғандықтан біз бұдан қатты алшақтамаймыз. Сондықтан студенттер кезі өзімнің авторлық әндерімді қосып, әнді де қостық, биді де қостық. Бүгінгі көрерменді жастарды театрға тарту, театрмен таныстыру, көрерменді театрға ғашық қылдыру мақсатында қойылған спектакль болады. Жастар театры қойылым барысында әртістерге ән айтқызып, би билетуді алғашқы болып енгізген ұжымдардың бірі. Театр халықаралық және республикалық байқаулардан 15 бас жүлдені қоржынына жинады. Жастар үшін бұл елеулі жеңіс. Бұл театрдың негізін қалаған Нұрғанат Жақыпбай ағамыздың ең бірінші сол кісінің еңбегі. Қандай шәкірттер тәрбиелеген, өнерге берілген, нақ өнердің өз адамдарын таңдап алған бұл кісі. Таланттарын аша білген. Бұлар бірден келе қап сондай актер бола қалған жоқ ұстаздарының. Содан кейін актерлық ансамбль бұл жерде өте күшті. Режиссерлік қолтаңба өзінше бөлік, басқа театрлардан мүлде бөлік көрініп тұрады. Содан кейін репертуарлық саясат деген бар ғой. Бұл репертуарлық саясатта мысалы әлемдік классикадан қойылу керек, қазақ классикасынан қойылу керек. Эксперименттік те қойылым болуы мүмкін, заманауи да дүниелер болу керек. Осының үлесі дұрыс болған жағдайда театрдың көрермені көбірек болады. Ал бұл театрда бұның барлығы бар. Бір кездері тіпті дайындық өткізетін орны болмаған актерлар театрдың өз ғимараты, грим бөлмесі, костюмдер сақтайтын қоймасы болатынын болжай алды екен. Сәлеметсіздер ма?
Мына жерде бир керемет атмосфера, я? Бир адимиликтин эстетиканын атмосферасы бар сыякты. А Лазат бүгүн бизде өзүнүн ролун дайындап отурган сыякты. Я, кимдин ролундасыз, Лазат? Бүгүнкү коюлумда Кымбат эсимдүү кыз, 4-чү курс студенти, бас кейипкер Дастандын гашыгы. О, кандай керемет. Бир жооптор роль экен го бүгүн. Я, канча дайындадыңыздар? Жалпы бул спектакль коюлганына 1,5-2 жылдай болду. Бул премьера убактысы кезинде кадимкидей өтө кызуу дайындык болду. Берен ага мен бәрибизге. Махабатты бере алдым деп ойлойсуз ба студенттин махабатын? Энди билмейм аны, мен айта албайм энди сырттан көрген көрүмөндөр айтса энди. Жакшы, рахмат, бүгүн коюлум сәттүү өтсүн. Рахмат. Кеттесиз. Рахмет. Я, осы болашақта бұдан да керемет рөлдер күтеміз. Әумин, әумин, рахмет. Ал, мына жерде бізде дайындалып отырған Асем есімді сұлуымыз. Енді Асем есімді. Асем қалай көңіліне ішкі дайындық қойды? Көңіл күшті, өте қатты сағынып қалдық бұл спектакльді жалпы. Біздің сезон ашылғалы енді ойнайық деп жатырмыз. Жалпы менің ролім 1-ші курс студенті. Айнур есімді қыз. Енді алғаш оқуға түсіп, жан жағы білмейтін, осылай деп аузына шыретін қыз. Жалпы бұл спектакльде Дастан өз қызын жаңағы қымбатты ұмыту үшін мені ұнатып қалады. А, сондай ма? Бірақ біздің екеуміздің жолымыз болмайды енді. Олар өздері қосылып қайта табысып кетеді. Ал менің өзімнің партнерім бар, Тұрсынбек деген. Ол да 1-ші курс студенті. Бірақ Тұрсынбек қарамайсыз. Басында қарамаймын. Енді қыз баласы солай ғой, басында қарамайды. Содан кейін спектакль соңында әрине қосыламыз. Жатақханаларыңа қонаққа кек қаппыз дегенде. Алғаш театр басталған кезде ағайымыз айтады, Нұрған атағай, біз байқауларға өзіміз сұранып баратынбыз деп. Қазіргі таңда біз байқауларды сұрыптап, ортаға салып, мынандай байқауға шақырту келді, мына мемлекетке шақырту келді, мынаған барсақ қалай болады, бәлкім мынаны қоя тұрамыз деген сияқты сондай дәрежеге жеттік. Сыртынан қарағанда кірпіштен қаланған екі қабатты ғимарат сияқты болып көрінеді. Дегенмен де бұл пранк махаббат спектакліндегі жатақхананың декорациясы. Ал декорация деген ол режиссер мен суретшінің қиялынан туындаған шығармашылық дүние. Декорацияның өзінің орындайтын функциясы бар. Сахнадағы әрбір декорация, бұйым немесе реквизит спектакльге әрбір оған жан бітіреді. Ендеше дәл осы сахнадағы әрбір жансыз атты біз актер деп айтуымызға әбден болады. Билеттер сатулы, театр сүйер қауым жиналып жатыр. Бүгін жастарды әдеттегідей аншлаг. Саламатсыз ба, есіміңіз кім? Асылым. Асылым. Пранк махаббат спектаклінде келіп тұрсыз, иә? Иә. Нешінші көрейін деп тұрсыз? Бірінші рет. А, бірінші рет па? Аха. Жалғыз келдіңіз бе? Иә, өзім. Қай мектепте оқисыңдар? 16 сари. Неше сыныпта? 10-шы сынып. 10-шы сынып. Пранк махаббат спектакліне келіп тұрсыңдар, бірінші рет па? Иә. А қайда дейсіңдер бұл спектакльді? Ұстазымыз айтты. Ол кісіге рахмет. Бүкіл оқушыларға бізге 20 билет алып берген кісі осы. Өзің есебін алып берді ма? Иә. Қандай керемет. Алғыс, алғыс, шексіз. Тамаша. Махаббат үшін әлі кішкентай емессіңдер ма? Пранк үшін. Сәлеметсіз. Бүгін пранк махаббат спектакліне келіп отырсыз. Бірінші рет па? Бірінші рет келіп отырмын. Кімнен естідіңіз? Қыздардан. Кімдермен келіп отырсыз едің мұнда? Жұмыста бірге істейтін қыздармен. Қайда жұмыс істейсіз? Мектепте мұғалім. Бұл спектакльде қандай актерлар ойнайтынын білесіз бе? Дәурен Серғазинді білемін, қалғандарын өкінішке қарай білмеймін. Сол жер таралды ғой қатты, иә, содан. Бүгін танысам дейсіз ғой? Иә. Пранк махаббат спектакліне бірінші рет тұрсыз? Екінші рет келіп тұрсыз. Оған дейін қашан көріп едіңіздер? Осыдан бір жыл бұрын. Бір жыл болды. Аха, ұнаған соншалықты тағы да келіп тұрсыз? Тағы да келіпміз. Кімді ертіп келіп тұрсыз? Өзім, жолдасыммен. Спектакль несімен ұнады? Енді
Актерлар қойылымдары жақсы. Заманға сай тақырып таңдауымен ерекше театр труппасы «Пранк махаббат» спектаклі арқылы көрерменнің жүрегіне жол таба білді. Жас ұрпақты театрға, театрдың көрермен ретінде тәрбиелеу. Бұл өзінің бір белгілі бір өзінің міндеті бар бұл спектакльдердің. Театрға адам тарту, жастар тарту. Осы арқылы үйренеді, бірте-бірте жағындай үлкен дүниелерді өздері тауып алады. Мүмкіндігінше уақытым болса жиі келіп көріп тұрамын. Әр көрген сайын бұл жанды өнер ғой. Әр кезде әр түрлі кейде шабыттанып ойнайды. Бір ойдан бірдеме сахнада импровизация жасап жібереді, қосып жібереді. Әр актер ауысқан сайын, ойнаған сайын өзінше дүние табады. Содан кейін мына біздің елімізде кейбір түйткілді мәселелер де бар ғой. Осыларды әзіл ретінде, ойын ретінде бұлар ішіне қосып жіберген. Әділ, сіз осы «Пранк махаббат» спектаклінде деканның рөлін ойнайды екенсіз. Иә. Қандай декансыз? Өте сондай мейірбан декан, бірақ өзінше қатал болғысы келеді. Тәртіп үшін өзінің ұстаздарынан көрген білгені бар, сәл еліктеуіштеу, мақтаншақтығы да бар, бірақ мынау енді оқу, білім, ғылым деп, жұмыс деп, өзінің жеке басына аса мән бере алмай қалған сондай бір декан, жалғыз басты. Бұл деканның образын кімнен алдыңыз? Образды енді бірнеше образдың қосындысы десек болады. Бірнеше адамның жүрісін біреуден, сөз саптау мәнері басқа біреуден, арасындағы кейбір әрекеті, тағы бір кейбір кісілерден деген секілді. Жинақталған образ десек те болады. Жа, мейірбан деген сөзге қарап ойлап тұрмында негізінде декан мейірбан болу мүмкін ба? Табиғаты мейірбан. Табиғаты, бірақ өзі қатал болғысы келеді. Ал декан әрине мейірбан болуы әбден мүмкін, өйткені енді жастармен жұмыс істейді, студенттермен бәрібір жүректің түбіндегі мейірімділік шығып кетіп жатады ғой. Сол үшін де ұрысуын ұрысады, бірақ артынан студенттерін кешіріп жатады мысалы. Мына кісінің енді образына, түріне қарап ақ түсінуге болады кім екен? Комендант. Комендант, жаңа студенттерге айғайлап келдім, как обычно. Енді біз комендант ылғи осындай балалардың тәртібіне қарайды, уақытысында ұйықтасын деп, уақытысында бәрін жасасын деп соған қарайды ғой. Енді улап шулап болғаннан кейін комендант бәрін жатқызып, содан келе жатыр ма? Тәрбиелеп келе жатырмын дейсіз ғой студенттер. Негізі студент болған адамдар, студент болған жастардың барлығы да енді комендант өте жақсы біледі деп ойлаймын. Жатақханада тұрғандардың бәрі әсіресе. Иә. Жақсы, енді жалпы қалай өтіп жатыр спектакль? Спектакль енді керемет. Көрермендердің қабылдауы өте күшті. Біз содан
ләзат алып, рахаттанып ойнаймыз. Көрерменді бірде қуантып, бірде жылататын, ересек адамға ертегі сыйлап, көңілін аулайтын актерлар қауымы сахна сыртында сол эмоцияны өздері сезініп жатады. Дегенмен бұл көрермен көзінен тасада қалатын кадрлар. Мен Рүстем деген жігіттің рөлдемін. Рүстем қандай жігіт? Рүстем, ол өзінің ғашығына қол жетпей жүрген бұзықтау жігіттің негізі. Қыз сөйлеуге кішкене ұялатын жігіт. Ғашығына сезім білдіруге өте қатты ұялатын. Өзі бұзық, бірақ өзі ұялшақ басын. Жігіттердің арасында мықты, қызға келгенде ұялып қалатын жігіт. Онда нағыз жігіт қой. Тамаша, жақсы. Енді бұл спектакльді сіз қанша уақыттан бері ойнап жатырсыз? Осы премьерадан бері 2,5 жыл. Образ әбден сіңірген екен соны. Ой. Кейіпкеріңізге ұқсайсыз ба? Кейіпкеріңіз сізге ұқсай ма? Барынша ұқсатпауға тырыстым. Бірақ кейбір жерлер бәрібір ортақ дүниелер көп. Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен ашылған жастар театры небәрі 16 жылдың ішінде елорданың мәдени келбетін ашып, еліміздің театр өнеріндегі бәсекеге қабілетті жұмын айналды. Бала театрдан дала театрына дейін өскен отау болашақта іргелі қара шаңырақ қайналары сөзсіз. Бұл тек уақыттың еншісінде. Астанаға арман қуып келген жас таланттардан құрылған жастар театрдың тыныс-тіршілігі осы. Жастар театрына өрлеу тілейміз. Біз жастарға сенеміз.